Ордабасы ауданындағы Шолпан бөбек жайы жаңартылды. Бұл мектепке дейінгі мекеме 46 жыл бұрын қолданысқа беріліп, мүлде жөндеу жұмысы жүргізілмеген. Енді бүлдіршіндер жаңа әрі жайлы мектепте тәрбиеленеді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бұл Ордабасы ауданындағы ғимарат 1978 жылы бой көтерген. Былтыр күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қайта жаңғырды. Балабақшаның құрылыс жағдайы толық жөндеуден өтіп, әртүрлі кабинеттер қарастырылған. Мұнда мектепке дейінгі бүлдіршіндер қазақ, орыс тілдерінде білім алып, ағылшын тілін қосымша пән ретінде оқиды. Таңертеңнен кешке дейін балалар мектепке дейінгі тәрбиемен Bilimning standartına sayıkız. Bilim aladı osu jerden. 4 mezgil tamağımız var. Istık tamağımın jañağı azanda tüste keşke besnas degen siyaqta kamtamas etilet. Barlığı da balabaqşağa baruğa rusat degen rusatnamalarmen keletin den sau balalar. Atanalardın tañdauı boyunca osu jerge keledi olar. Қазіргі таңда балабақшамыз көркейіп келатыр жылдан жылға. Былтырғы жылы ағымдағы жөндеуден өттік. Барлық сала бойынша қамтамасыз етілген, ойыншығы бар, жатын орны бар. Жаңағы білім жағынан келсе де және бізде жаңағы тәжірибелі ұстаздарымыз көп, ең алды 35-37 жыл жұмыс атқарған ұстаздарымыз бар ішінде. 17 педагог жұмыс жасайды, саз жетекшіміз бар, психолог маманымыз бар, тәрбиешілеріміз бар. Бұл балабақшада мектепке дейінгі бала саны 120. Жалпы мекемеде 17 білікті педагог жұмыс істейді. Бөбекжайда спорт залы, акт залы, қосымша ойын бөлмелері де бар. Қазір балабақшаның қызмет көрсету сапасы жақсарып, заман талабына сай жабдықталды. Мұнда жас ерекшеліктеріне қарай топтастырылған 6 топ тәрбиеленіп жатыр екен. Ондағы балалар биыл жылы әрі заманауи жайлы бөлмеде ойынын қандырып, білім нәрімен сусындайтын болады. Гүлназ Асан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.